Көңілді старттар кеңейтілген үлгіде қолданысқа қайта келді. Бұдан бұрын білім және ғылым министрлігі мен мәдени және спорт министрлігі біріккен отбасылық ойындардың жобасын жасауды қолға алған еді. Бүгіннен бастап сол отбасылық марафон бағдарламасы жүзеге аса бастады. Яғни Алматы мен Астана қалаларында спорттық сайыстар арқылы үздік отбасын анықталады. Кейін олар қалалық, облыстық, қала берді республикалық байқауға қатысуға мүмкіндік алады.